Селям алейкум, достылар! Ажайып ана тіліңізді, мерақлы әдебиетімізді оқырмеге азырсыңыз ба? Келіңіз, дәрісімізді бастайық. Бүгінгі дәрісіміздің мевзусы аддаш сөздер. Рифат Чайлақның ана тілім шиырына эсас ғайысы. Инсанның өмірінде ве жемиетінің жасайшында тілінің ері ақында фикір жүрсету. Шиырны ифаделі оқу. Дерсімізнің эпиграфыны білмек үшін сіз бір манияны бечеречексіңіз. Берілген ресімде епнің ұжындан тұтып, тапып аталар сөзіні оқыныз. Ціліні жойған, сөйіні жойар. Тіліні ұнытқан, үліні ұнытыр. Догры. Демек, цілімізні ұрмет етмек керекміз. Бүгін дерсіміз ана тілі күніне бағышлана. Не бақыт ана тілі күні қайт әтіле? Бірін жүресінің ярдымынен сіз жевапны тапа білесіңіз. Дұғыры, егірім бір февраль күні ана тілі күні қайт әтіле. Дерсімізде үшлетлежек сөзлеріні қайт әтіек. Ана тілі, үл, сой. Бүгін дәрсте біз Линьяре Дерменшінің ана цілі серлевалы шиырынен таныш олачақымыз. Линьяре Дерменші 1930-ші сенесі феврал айлты күні Ахмечітті белі язычы Абдулла Ибраим Дерменшінің қорантасында доқты. Башланғыч мектебіні қырымда қатнай. Сүргінлік бақытында о 13 яшында еді. Сонра Ташкентте киноактерлар мектебіне конкурсына іштірақ еді. Конкурсны кечті, амма оқып оламады. Чонке комендантлық вақтында халқымызның бір шеге ақы йоқ еді. Линьяры дерменде чоқ ерлерде чалышты. Сонки ері Ташкенттеге ғафыр ғула мешиятында олды. Омында 1973-ші сенесінден 1985-ші сенесіне қадар корректорлық ішіні бечерді ой стілімізде китапларымызны чықарымаға етті. әтті. Лениарі қаным тіліміз, милетіміз, үшін әр дайым түшіне әді. Бұ себептен балалар үшін язып башылай. 1983-ші сенесі Ленин байрағы газетасында «Ана тілім шиері» басылды. Чықарылған жиынтықлары, «Яғ-яғ-яғ-мұрым, ана тілге ұрметіңіз әксілмесін» – «Ич» келіңіз бүгін линяр ханымның бірінші she'riмеен таныс олайық ана тілі Чоқ тіллерні оғреніңіз тілде бүйюк күш ана тілге ұрметіңіз ексілмесін ич іч. sog' бoлыныз айтамыз бізлер кo'зайdin айдын олсын не көзел созлер Тілдір qalbin шынығ'ы eting itibor -эті Әр бір тілінің өз айынғы, өз шуреті бар. Шынды есе, жерде рас келген ш... сөзлерінен таныш олайық. Бұз сөзлер бөледір. Иті бар, шурет, айынғы. Кечкен дерсте бұз аддаш сөзлерінен таныш олдық. Шынды есе, келініз оларыны текарарлайық и хатырлайық. Бақ башқа язылған, маналары ісе бір олған сөзлерге манадаш, яда синоним дейлер. Әнді таныш олған шиерде бір екі сөзге синонимлер табайық. Қырмызы тұснен берілген сөзлерде синоним чіфтіні тапыңыз. Чоқ тілдеріні оғреніңіз, тілде бұйық күч. Ана тілге ұрметіңіз әксілмесін ечі. Бұйырыңыз, сағы олыңыз айтамыз бізлер. Көз айдын, айдын олсын, не көзел сізлер. Цілділ қалпының шырнықлығы. Әтім әті бар. Әр бір цілінің өз айын, өз шүреті бар. Иште, бұ синоним лұғатнен, яда тержіме лұғатнен үшлетмек мүмкін. Жеваплары бөле олы білір. Күч, тақат, Құвет манасында. Гүзель жүлбер сөзінен дәңіштірмек мүмкін. Қалп, үрек, ғоңғыл сөзінен құланмақты мүмкін. Итибар ұрмет, сайғы сөзінен да құланмақ мүмкін. Айтамыз, дейіміз. Әнді, ер бір сыраны сөз чештіна белгіленіз. Әлбетті күч тақат қуат не сұрағына жауап бере Исімлер ола гүзел дүлбер насыл сұрағына жауап беріп сифатлар ола айтамыз яда дейміз не япамыз фиілдер қалп юрек гүмүл не сұрағына жауап беріп Исім ола Итибар, урмет, сайғы. Не сұрағына жауап беріп, да «исым» – шурет, шаң, саң, ұң. Бұ сөзлерде не суайліне жауап беріп «исым» олыр. Насы ұнышы жеті шығармақ мүмкін? Демек, бір сыра синонимлер бір сөз чешіне айыттыр. Синонимлер сайылған ғайры әпісі сөз чешітінде олалар. Шында сіздің оғыңызды бір ресім пейді аула сіз оны 20 сайын көре белгіленіз. Сонра о ғайып болачақ. Сызын вазифеніз манадаш сөздерінің сырасыны ақыңызда тұтмақ, Ве соңыра бұл сыраларыны өзіңіз топламақ керексіңіз. Азырсыңыз аз мұ? Башлаймыз. Чап-чақ, мұрт, варей, кокүш, шепшек, дандырық, мысыр, яшын, мети, маймул, корел, елдырым, сақа. Ендесе, жевапларға дикат етейік болар. Жевапларымыз бойлы. Чапчак, варел, мети, сақа. Икінші сыра. Мұрт, дандырук, маймул. Кокуш, мусур, корель. Шемшек, яшым, елдірым. Бұл сұралар синоним сұралары, яда манадаш сөзлер. Дослар, бүгін бұз манадаш, яны синонимлер мемзусыны талел еттік. Бұр мананы аңлатқан сөзлеріні таптық, оларның құсуси ренгілеріні белгіледік, луғат байлығыны инкишаф еттік. Сөзлересе дағы да чоқ сөзлеріні оғреніп, лұғат байлығыңызыны зенгілмештірмеге тұрышыңыз. Кележек дәрсілерде көрішмек ниетінен, сағылықнен қалыңыз. Ана тіліні, аджайып әдебиатымызны оғреніңіз. Көршкен достылар.